захватывает ногу сейчас. Очень быстро Ислам Амилов сделал транзишн на ногу. Очень физически Антон Савенко сильный. Скрутку пятки производит Руслан Израилов. Сдается! Какой красивый бросок в исполнении Азамата Бахытова. Құрметті ханымдар мен мырзалар, біз бәріміз күткен сәт келді. Намат рестлинг 6-шы және соңғы шығарылым. Бүгін басты титулдың тағдыры шешілетін күн. Приветствуем вас, друзья, дорогие зрители. Ну что, настал тот самый долгожданный момент, который мы все так долго ждали. 6-й финальный выпуск Намат Рестлинг. И сегодня решится судьба главного титула. И мы узнаем, чей же стиль борьбы самый лучший. Сонымен бастамас бұрын турниріміздің төрешілермен таныс болыңыздар. Бас төреші Дабл Абдулла, төрешілер Дамир Садыров, Тамирлан Ахтанов, Аңсар Мелс, Бимухан Мейрлан. Комментаторлар Айбек Сайлау, Дидар Сарбаз және бас дәрігер Асхат Зулхарнайұлы. Ну что, друзья, официальные лица готовы, спортсмены наши тоже готовы. Мы пожелаем им удачи, ну а нашим зрителям приятного просмотра Бас Тайма! Друзья, выражаем большую благодарность Нурбанк за содействие и партнерство. Нурбанк – это банк с 30-летней историей, предлагающий полный спектр финансовых продуктов и услуг по бизнесу и населению, помогая им реализовывать свои мечты и двигаться к новым высотам. Партнерские отношения, уважение и индивидуальный подход – это ценности, которые для Нурбанк всегда на первом месте. Итак, внимание, уважаемая публика, первая полуфинальная схватка. На арену первым приглашается Руслан Израилов. И вот она, первая полуфинальная схватка. Всем ассаламу алейкум, с вами Дидар Мухаммедгалиев, и со мной сегодня будет комментировать Айбек Сайлау. Руслан Израилов, 20 лет этому борцу, 92 килограмма веса, рост 180 сантиметров. Он из города Алматы, представитель бразильского джиу-джитсу, мастер спорта международного класса. Менің ойымша Руслан Израилов жеңіске жетеді деп ойлаймын. Салмағы келіп тұр бір жағынан осы спорттың шебері. Соревновательную карьеру приостановил, уже как полгода я больше преподаю и просто выступаю, но я не в такой хорошей форме, но я думаю, что моих навыков хватит победить все равно. Встречайте его соперник, красный угол арены. Добро пожаловать, Ислам Амилов! Его соперник Ислам Амилов. 27 лет этому борцу, 83 килограмма, 73 сантиметра роста. Он из города Астана, представитель бразильского джиу-джитсу, также мастер спорта международного класса, чемпион мира, чемпион Европы, чемпион Азии. Оба борца закончили свои предыдущие поединки досрочно, и действительно лучшие из лучших сталкиваются сейчас в полуфинале. Примерно понимал, что с Русланом встретимся в полуфинале. Мы с ним близкие друзья. Я думаю, там уже кто кого, так скажем, перехитрит, кто кому навяжет свою борьбу. Итак, друзья, настало время представить вам борцов первой полуфинальной схватки. Красный угол арены. Он чемпион азиатских игр и чемпион мира по версии UWW, обладатель черного пояса по джиу-джитсу. Его вес 92 килограмма ровно. Его мастерство – это техника и сила, главный козырь на пути к победе в полуфинале. Поприветствуйте Руслан Израилов! А вот его соперник, синий угол арены. Он чемпион мира по джиу-джитсу и мастер спорта международного класса. Его вес зафиксирован на отметке 83 килограмм ровно. Опыт и тактическая подготовка этого бойца делают его одним из главных фаворитов полуфинала. Поприветствуйте Ислам Амилов!
Мы желаем спортсменам удачи на арене. Ваш рефери Ансар Мелс. Пожали руки. Просто коротко. Покажите красивый джиу-джитсу. Внимание, первый раунд. Десек те қазір Исраиловтың бір табан жоғары болатыны сөзсіз, себебі бұл жауынгер. Посмотрим, чье же кунг-фу сильнее. Двое представителя бразильского джиу-джитсу, оба обладатели черных поясов, оба являются чемпионами, побеждали в предыдущих схватках на мат-рестлинг досрочно. И интересно, кто же здесь сейчас в полуфинале одержит победу и выйдет в финал данных соревнований. Не болса да өте қиын жекпе-жек болады. Қазір аяққа Да, не просто жармасып будет. алды. Жаңа айтқан болатын, бұл енді бір-біріміздің мұрнымызды бұзу емес қой. Бұл күрес, бауырша күресеміз. Посмотрите, как эти два борца показывают крутое мастерство именно в джиу-джитсу. Два лучших джитсера встретились за выход в финал. Руслан Израилов прям... Что? Руслан Исраилов, не успел я сказать, что вцепляется в скрутку пятки, как Ислам Мамилов сдается и... Да, держит победу Руслан Израилов. Бір салмаққа жоғары ғой, дегенмен де 10 кило айырмашылық бар. Және Азия чемпионы, ол оңай емес. Ал үшінші орын үшін қазір Мамилов таласатын болады. Өте жылдам жекпе-жек. 1 минут 14 секундтың ішінде жеңіске жетті Исраилов. Внимание, дорогие друзья! Схватка была остановлена в первом раунде на первой минуте 14 секунде болевым приемом скручивания пятки Heel Hook. Победу одержал Руслан Израилов! Аплодисменты его сопернику Ислам Мамилов. Руслан, поздравляю тебя с тем, что ты вышел уже в финал. У тебя осталась одна схватка. Это было сильнейшее противостояние. Если честно, я тренировался и у тебя в Алмате. Мой тренер в городе Астаны был Ислам Мамилов. И я вас ставил всегда такими самыми топовыми джитсерами. И мне всегда было интересно, если вы вдвоем выйдете на ковре, и до сдачи, кто это победит. Но мы сегодня это определили на намат в рестлинге. Скажи, что ты чувствуешь, что ты думаешь о сопернике, как это все было? О сопернике Ислама он мне как брат, так что у нас такая братская схватка. Бывает он меня побеждает, бывает я, так что это... Раньше вы боролись где-то официально на каких-то соревнованиях? Не помню, может очень давно, но я бы не хотел с ним бороться. Тебя ждет с той стороны два сильнейших борца, Антон Савенко или Азамат Бахытов. Что ты думаешь о своих соперниках? Ну, наверное, с точки зрения зрителей было бы интересно противостояние мое против Азамата. Тоже думаю, для меня оно будет чуть-чуть тяжелее, чем с Антоном. Поэтому, наверное, с небольшим преимуществом я думаю, что Азамат выйдет в финал. Просто в той сетке у них, у обоих были сильнейшие грэплеры, сильнейшие ММА, но вот борьба классическая, она показала, что она может дойти до выхода в финал. Что ты думаешь, если будешь с Антоном биться? Ну, если выйду с Антоном, я покажу, как против этого работать. Как работать против греко-римской борьбы. Спасибо тебе, Руслан. Желаю удачи. Борьба двух джиттеров, это была на высоком уровне. Не думал, что так быстро закончится, конечно, но предполагал, конечно. Там разница в весе, разница в классе. Ну а так, Ислам очень сильный соперник. Мой ему респект. Ислам, ты знаешь, какое отношение к тебе в целом. Ты очень сильный топовый джитсер. Но я думаю, если вы с Русланом встретитесь, для меня всегда это было таким интересным сопровождением, но мы сейчас это увидели, правильно? Почему ты не дошел к победе? Что тебе не хватило? Как это так он тебя в первом раунде сделал совмиша? Во-первых, на Руслана настроиться
Тяжело, потому что мы близкие, хорошие друзья. В какой-то момент я вроде освобождал ногу, он просто за кимоно взял, обратно затянул, и контроль был плотный. И я уже понимал, что можно было бы там постараться выйти, я не хотел рисковать, потому что впереди у меня еще 2-3 турнира. Вот, поэтому это ему братский подгон такой. Ну, я надеюсь, у тебя с той стороны братьев нет, ты сейчас будешь еще биться за 3-е место. Там тебя ждет Азамат Бахытов, я у вас видел один раз ваше сопротивление на турнире Найза Fight, где Азамат Бахытов одержал победу над тобой. Я думаю, сейчас, что ты вообще планируешь? Я ему желаю победы в полуфинале, но если мне придется встретиться с ним, то поборюсь, проблем нет. А если выйдет Антон, ты когда-нибудь встречался с борцом греко-римского стиля на таком уровне или где-то в зале? У вас весовая категория, разница 50 килограмм почти что. Ну, интересно было бы с ним побороться тоже, потому что он такой, я наблюдал за ним, он такой хитрый борец, такой не лезет на рожон, такой осторожный, аккуратный. Интересно было бы с ним побороться, прочувствовать его вот эту силу. Как я видно, что он доминирует над всеми физикой своей. Хотелось бы тоже с ним побороться. Вы, Ислам, правильно заметили. Антон Савенко занимается грэпплингом всего лишь 1 месяц и показывает такие сумасшедшие результаты. Представляете, если он сейчас будет на следующий турнир в течение 3 месяцев, что это будет? Поэтому, Ислам, еще раз тебе спасибо за такую красивую борьбу. Все, рахмет всем, братья. Да, как оказалось, Ислам Мамилов не доводил до плотного приема и сдался, как понял, что остается только немножко докрутить прием, чтобы не получить травму. Очень умный ход со стороны Ислама Мамилова. И что, ждем теперь Руслана Израилова в финале, а Ислама Мамилова в полуфинале. Это будет крутые схватки. Мы в предвкушении. Құрметті ханымдар мен мырзалар, естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі турниріміздің басты қолдаушысы, қазақ спортының жанашыры, парламент мәжілісінің депутаты, республика партиясының төрағасы Қожаназаров Айдарбек Асанұлына ерекше алғыс білдіреміз. Ал біз ханымдар мен мырзалар негізгі бөлімге келіп жеттік. Соңғы финалға жолдама, олай болса үміткерлерді ортаға шақырамыз. Қызыл бұрышқа қарсы алыңыздар, Азамат Бахытов! Ну что, вот она, вторая полуфинальная схватка за выход в финал. Азамат Бахытов на ваших экранах, ему 31 год, 90 килограмм, рост 180, уроженец города Кызылорда, представляет вид спорта ММА, мастер спорта международного класса, профрекорд составляет 9-0, трехкратный чемпион Азии. И будет он драться. Хотел сказать драться, потому что он представитель ММА, но он будет бороться. Будет бороться он против борца греко-римского стиля Антона Савенко. Антон алдында батыр болды да бір командада ойнаған болатынбыз. Сол кезде де сразу айтқам. Выносливости кардио жағынан чаржға негізі өте мықты екен да. Және оның қарсыласы кілемнің көк бұрышында қарсы алыңыздар, Антон Савенко! И вот он, я считаю, триумфатор этого турнира. Единственный представитель греко-римского стиля, кто дошел до полуфинала, Антон Савенко, ему 26 лет, 118 килограммов, рост 193, мастер спорта по греко-римской борьбе, чемпион республики, призер Азии, призер мира. Все свои поединки до этого закончил в экстра-раунде, отборолся чистыми 30 минут
и не дал своим соперникам сделать сабмишн. Сонымен ханымдар мен мырзалар, финалға соңғы жолдама. Алаңдағы спортшылармен таныс болыңыздар. Қызыл бұрышта екі дүркін Азия чемпионы және ММА бойынша әлемдік турнирлердің жүлдегері, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, салмағы 90 келі, оның күші мен мінсіз техникасы оны кілемдегі ең қауіпті қарсыластардың біріне айналдырады. Қарсы ал қазақ елі, Азамат Бақытов! Және оның қарсыласы кілемнің көк бұрышында Қазақстан чемпионы және грек-рим күресінен әлем чемпионаттарының жүлдегері, спорт шебері, салмағы 115 келі. Оның күші мен тәжірибесі оны бұл турнирдің ең мықты балуандарының бірі етеді. Қарсы алыңыздар, Антон Савенко! Аңсар Мэлс қазір көріп отырсыздар, 115-90 келі салмақ дәрежесіндегі жауынгерлер арасында кішігірім бала болып қалып қалды. Чуть-чуть затерялся. Дегенмен де көрейік қазір. Интригующий момент. Сможет ли Антон Савенко продержаться еще 10 минут против опытного Азамата Бахытова? И сможет ли потом дожить до экстра раунда? Күресте әлбетте қорғанысы өте сауатты болады. Антон Савенконың аяққа өткізбейтін жақсы түсінеді. Ал Азамат Бахытов бірден раздергивает сейчас Азамат Бахытов. Қателестіру керек қазір. Да. Сможет ли Азамат Бахытов сейчас споймать, как говорится, на болячку? Хватит ли у него физической силы вытянуть руки? Ну и да, получается раздергивать немножко. Ол алақан дұрып және жұдырықты түйістіру ол грэпплингтің арқылы мүмкіндігі. Қазір қараңыздар. Грек-рим күресінің майталманын Азамат Бахытов аяқтан шалып қазір әдемі бір позицияға келіп жетті және бұрышта қапсыра ұстайды. Да, эффектно перевел Азамат Бахытов Антона Савенко. Гарча закрывает Антон. Непривычно видеть. Керісінше болу керек еді негізінде. Да. Азамат Бахытов бірақ. Наверное, Азамат Бахытов должен был быть сейчас снизу на спине. Біз енді грэпплингтің айқын үлгісін көріп жатырмыз. Қолмен төсті басу. Бұл бақылауды жақсартады және қарсыластың темпін және демалысын өзгертіп жібереді. Қарсыласын құшақтады, бірақ Антон оны бірден сезгеннен кейін итеріп тастады. Знаешь, как мне кажется, в этой позиции сейчас у Азамата Бахытова немножко есть преимущество, так как он может спокойно действовать, зная то, что Антон Савенко не обладает какими-то навыками сабмишенов. И... Антон тез үйренеді. Да, все-таки 3 схватки уже провел, вдруг сейчас выйдет на треугольник. Ол да мүмкін. Барлығы мүмкін, қазір көріп отырсыздар ғой. Это будет сенсация этого турнира, если Антон Савенко сейчас закроет треугольник Азамату Бахытову. Азамат қазір фулл маунтқа отыруға тырысады. Бір аяғын шығарып алды, енді екінші аяғын шығару керек. В халфгарде сейчас Азамат Бахытов. Будет ли пытаться перейти в сайд-контрол? Да, старается сейчас вытащить ногу из захвата Антона. Қолға ұрту әдісіге ыңғайлы келеме осы жақта. Да, здесь действительно несколько есть вариантов. Выйти на Кимуру, выйти на Американо. Много разных вариантов здесь есть. Но по лицу Азамата Бахытова видно, что он никуда не торопится, спокоен, хладнокровен. Тем не менее, 2 минуты остается до конца первого раунда. Медленно, но верно Азамат Бахытов улучшает свою позицию. Будет ли пробовать Антон свипануть сейчас Азамата? Нет. На него крутись, подсказывают Антону.
Савенканың бапкері жалпы өзі грэплингтен хас шебері екені көрініп ақ тұр, себебі қалай қимылдау керек екенін барлығын түсіндіріп отыр. Бұл Керімшеев Ермек бапкері. Секунданты деп айтайық. Да, секундант сейчас в углу. Пытается сейчас вытянуть ногу. Азамат Бахытов. Получится ли? Да, в тяжелой ситуации сейчас Антон. Получится ли Азамату Бахытову сделать прием? У него минута целая есть для того, чтобы закончить. Получится ли Антону Савенко сейчас выбраться из этой тяжелой ситуации? Сдается Антон Савенко. Тем самым Азамат Бахытов выходит в финал. Интересно будет противостояние за 3-е место. Өте тамаша жеңіс, өте қуанышты жеңіс деп айтуға келеді, себебі міне Азамат Бахытов нағыз мықты жауынгер грэплер ретінде. Айтарға сөз жоқ, барлығын кітаптағы жазулы тұрған секілді айнытпай жасады. Да, теперь Азамат Бахытов в финале поборется с Русланом Израиловым за 10 миллионов, за главный приз этого турнира. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл айқас бірінші раунд, 4-ші минут, 8-ші секундта. Ни бар ауырту әдісімен жеңіске жеткен қызылбұрыш Азамат Бахытов! Азамат бауырым, финал құтты болсын. Айтарым енді жоқ, әдемі күресті көрсетіп жатсың, финалға шықтың. Осы мықты грек-римнің палуанымен күрестің осындай жоспар болған ба, осылай жеңем деп ойлағансың ба? Жаңа мықты грэплерлердің бәрін отып шықты. Енді сен ММА-дің өкілісің. Қандай ММА біздің елімізде мықтылығын көрсеттің? Жалпы екі сөз сізіне. Жаңағы грэплердің жігіттері күресті ғой алдымызда. Соларға рахмет біріншіден. Чуть-чуть слабый жерлерін көрсетіп берді, таман қай жермен жұмыс істеуге болатын. Жоқ, еще изучать етіп берді, да? Әрқайсының өзінің слабый жері бар ғой. Бұл греко-рим емес болғасын, бұл жоғары жағын қатты сезеді екен. 2-3 де көп. Сол себепті аяғын атака жасау керек болды. Примерно план осындай болған. Сол план бойынша болды бәрі. Осы финал туралы айта кетсең, Руслан Исраилов өзің білесің, қандай атақты палуан. Жалпы қалай күресесің? Сен білесің, біздің қазір ереже бойынша мен айтқандай 3-ші орынға таласқан адам және 1-ші орынға таласқан адам, екеуі кездескен адам, ол курткасын шешеді деп. Ол қазір кимоносыз күресіп, сен мүмкін білмеймін, өзі шешеді. Кимоном күресем не ма, кимоносыз күресем деп. Бірақ енді қандай жоспар оны? Онымен күрес көрдің ме алдын ала? Разница жоқ, қандай кимоносыз, но бірақ олы Руслан екеумізде счет бар. Так что... Қандай счет? 3-1 негізі бұрынғы не бойынша. А последний раз минутқам. Так что, қазір осы жерде самый лучший грэплер кім екенін анықтайтын кез келді. Давай, кеттік. Это было очень давно, все наши 3 схватки. За это время он и я вообще полностью изменились. Был счет 2-1 в мою пользу. Ну, если чисто соревновательные схватки брать, мы на соревнованиях 3 встречались, 2 раз победил я. Последний раз победил Азамат. Это было тоже очень давно, в 2017 году или 2016 году даже было. Антон, ну ты сегодня всех удивил. Всю греко-римскую борьбу. Я же вот говорю, Антон занимался всего лишь 1 месяц грэплингом и показал сегодня сумасшедшие результаты. Я думаю, ты на Nomad Wrestling следующий турнир уже будет совсем другой Антон, который изучит все элементы. Еще ты сегодня много защищался от атак, но сам мало атаковал. Я думаю, уже к следующей борьбе будут изучены именно атаки. Как ты думаешь? Конечно, к следующему турниру подготовимся сильнее, придем и заберем наше, то, что мы оставили сегодня. Про Азамата хочу сказать, очень сильный боец, борец, очень знаменитый. Немножко не получилось подтвердить тактику, которую я придерживаюсь все остальные 3 раунда. Отдал свою пятку, растянул Азамат меня. Не стал терпеть до того момента, пока не хрустнет колено. Отдал схватку. Но покажем еще. Ведь это не последний турнир.
Мы тебя вот, спонсором также сегодняшнего является КТТ, мы тебя сегодня ждем. Со следующего недели можешь начать уже подготовку. У тебя со той стороны за тройку будет биться Ислам Мамилов. Ты видел, что он тоже делал? Все в основном досрочные были. Как ты с ним будешь бороться? У вас разница также 50 килограмм. Ислама я не знаю, первый раз его увидел здесь же с ним ознакомились. Схватки я его не видел, так у нас не было времени. Где-то в разминочном зале пересекались. Да, я знаю, что он выиграл все досрочно. Но посмотрим, ковер покажет. Давай, Антон, желаю тебе победы. Настраивайся на следующую схватку. Кстати, следующая у вас именно будет. Ну что, буквально 10-15 минут и нас будут ждать финальные схватки за 3-е, 2-е, 1-е место. Сегодня все решится. Прежде чем пара борцов поборется за 3-е место и за 1 миллион тенге, мы бы хотели выразить особую благодарность большому фанату казахстанского спорта, который оказывает поддержку нашим спортсменам как в Казахстане, так и за его пределами. Он поддержал Номад Рестлинг, и без него не состоялся бы Гран-при. Это член исполкома Национального олимпийского комитета, президент Республиканской федерации Номад ММА Казахстана Гаджиев Гаджи Шапиевич. Спасибо вам за ваше особое внимание. Ну а прямо сейчас первым на арену приглашается Ислам Мамилов! И вот она, схватка за 3-е место между Исламом Мамиловым и Антоном Савенко. Ислам Мамилов, 27 лет этому борцу, 83 килограмма веса, 173 сантиметров рост. Города Астаны, представитель бразильского джиу-джитсу, мастер спорта международного класса. Да, как мы видим, предпочел снять ги, точнее верх ги. Будет бороться с Антоном Савенко, представителем греко-римского стиля. Ну, там кто как навяжет борьбу свою. У Ислама арсенал атак больше, конечно, но если же опять не сыграет вот это фактор того, что Антон физически сильный и чуть умеет защищаться, если это не сможет Антон опять это же сделать, да, защищаться первый раунд, то Ислам, я думаю, сделает какой-то болевой. Уважаемые зрители, встречайте его соперник Антон Савенко! И выходит Антон Савенко, я считаю, триумфатор этого нашего турнира Номад Рестлинг. Әлбетте, Савенконың салмағы 120 келі, дәлірек айтатын болсақ 118. Ал оның қарсыласы қазір 80 келі салмақ дәрежесінде 30-35 келі айырмашылығы бар. Қазақстан чемпионы, Азия чемпионатының жүлдегері, әлем чемпионатының жүлдегері, грек-рим күресінің нағыз хас шебері 26 жасар Антон Савенко назарларыңызда. Да, и будет интересно, получится ли тактика Антона Савенко в поединке за 3-е место. Меня впечатлил Антон Савенко. Я его еще увидел на баттерболе, когда мы выдвинули свою команду Номад Рестлинга. И все вольники, все борцы греко-римского стиля, они на самом деле были неопытные именно на партере с болевыми приемами или защите от болевых приемов. Но Антон Савенко, который чуточку имел опыта уже в тренировках по грэпплингу, смог удивить и дойти до полуфинала, где сейчас он
сразиться за 3-е место. Друзья, прежде чем я познакомлю вас с соперниками, я хотел бы объявить, что это схватка за 3-е место и 1 миллион тенге. Так давайте поддержим спортсмена! Итак, внимание, красный угол арены. Вес спортсмена 83 килограмм ровно, и он чемпион мира по джиу-джитсу. Его техника и стратегическое мышление делают его одним из самых опасных соперников. Встречайте, Ислам Мамилов! Когда Антон проиграл в полуфинале, я понимал, что мы с ним будем бороться за 3. Я видел его борьбу, как он дошел до полуфинала. Молодец, он терпел такие болевые на ноги, выходил, хорошую борьбу показывал. Синий угол арены, его соперник. Вес борца зафиксирован на отметке 115 килограмм ровно, и он чемпион Казахстана и призер мировых чемпионатов по греко-римской борьбе. И он готов доказать, что заслуживает места среди лучших. Поприветствуйте, Антон Савенко! Я больше болею за Антона, конечно, так как для Ислама это его стихия, грубо говоря, а Антон представитель греко-римской борьбы и, как бы, можно сказать, в аутсайдерах в этом состязании. Мое предпочтение было бы за Антона Савенко. Мы желаем борцам удачи на арене. Ваш рефери Бимухан Мирлен. Сонымен нағыз мықты жауынгерлер арасындағы 3-ші орын үшін және миллион теңге ақшалай сыйлық үшін белдесу басталады. Енді логикаға салатын болсақ, қазір Антон Савенко жеңіске жететін болса, онда джиу-джитсу, грэпплинг және грек-рим күрестері өзара бірінші мен 3-ші орынды бөлісіп алады. Либо просто будьте физически сильными и весите очень много килограмм. Пулитгард, Ислам Мамилов. Выходит, пытается сразу выйти на ногу, но Антон Савенко уже матерый волк в этих водах. Я белдескен сайын үйреніп жатыр қазір грэпплингтің барлық әдістерін. Да, как сказал Максат Кикимов, всего лишь месяц занимается Антон Савенко грэпплингом и показывает сейчас хорошие оборонительные действия. Получится ли у него теперь 2 раунда по 5 минут отбороться и не дать задушить себя или не дать произвести какой-нибудь сабмишн? Ең басты Савенконың қарсыластары қазір Ислам Мамилов қарсыласы бір әдіс жасайды деп қорықпайды. Ең бастысы осы 2 раундты өткізіп алмасам болды деген оймен күреседі. Да. Ал 3-ші раундқа экстра раундқа баратын болса, онда Мамиловта ешқандай мүмкіндік жоқ қасы. Да, там уже кратно меньше шансов у Ислама Мамилова в экстра раунде, но у него для этого еще есть почти половина, чуть больше половины первого раунда и 2-й раунд для того, чтобы произвести прием Антону Савенко. Ну, а тактику Антона Савенко, я думаю, вы, дорогие зрители, уже знаете. Снова на ногу выходит, отдает ногу снова Антон Савенко. Получится ли теперь вытянуть Ислам? Еще. Антоха, надо встать. Антоха, надо встать. Аяғын жібермейді. Да, закрывает ногу сейчас Антон. Примерно понимает, что хочет сделать сейчас Ислам Мамилов. Пытается притянуть его к себе, чтобы не разорвали его ногу и не вытянули на болевой. Жоспарлы түрде қазір барлығын мұқият қарап жатыр қазір Савенко. Да, пытается законтролить сейчас екінші вторую ногу. Схитрил сейчас Ислам Мамилов и забрал другую ногу. Да, быстро вышел на прием.
масқара 40 келі айырмашылық. Қазір грэпплинг пен грек-рим күресінің қалай айырмашылығы бар екенін дәлелдеп берді. Және бұл жерде грек-рим күресі грэпплингтен әлсіз деген сөз емес. Бұл жерде Ислам Мамиловтың грэпплинг деңгейі жоғары. Уважаемые друзья, эта схватка была остановлена в первом раунде на 2 минуте 39 секунде. Болевым приемом на ногу Ахилл победу одержал и становится обладателем 3-го места Гран-при на Мат-Рестлинг Ислам Мамилов! Ислам Мамилов, обладатель 3-го места на Мат-Рестлинг. Но я считаю, Антон Савенко заслуживает бонуса. Антон, поздравляю тебя с 4-м местом на турнире на Мат-Рестлинг. Ты просто сегодня всех превзошел, все свои ожидания и других болельщиков. Я думаю, ты уже к следующему турниру подойдешь более совсем другим. Это 1 месяц ты позанимался грэпплингом. Вот я говорю, еще полгода и все. Я думаю, в чемпионском звании можно тебя увидеть. Что ты думаешь? Скажу так, в первую очередь, охота на мои пятки на сегодня закончена. Все джитсеры на них охотились, и у джитсеров только это получилось, не у грэпплеров. Хочу сказать спасибо всем болельщикам, которые присутствовали здесь, те, кто за экраном. Это лучший турнир за то время, которое я боролся. Наконец-то нашлись те люди, которые хотят продвигать борьбу, вне зависимости от стиля, хотят продвинуть и поднять его на высший уровень в мире, не только в Казахстане. Максат, спасибо вам, что пригласили. В следующий раз, конечно, жду приглашения, будем доказывать свое и забирать. Спасибо за все, спасибо всем, удачи. Спасибо от нас, от Намад Рестлинга. Ислам, ты действительно воин. Несмотря на свою весовую 80 килограмм, ты одержал сегодня красивую победу, занял 3-е место, с чем мы тебя поздравляем. Сейчас будет официальное награждение. Но вот здесь у тебя появилось очень много фанатов за приз зрительских симпатий от Тимурлана Мусаевича Заурова лично. Если за 3-е место 1 миллион, почти что за 1 миллион iPhone 16 Pro Max от него лично. Поздравляем! 1 гигабайт. Братья, альхамдулилля, мы это делаем только ради вас, ради популяризации спорта. Хотел бы в первую очередь поблагодарить Максата Кикимова за такой крутой турнир. Также Темирлана Мусаевича, Далария Схалсоваш. Очень приятно за такое внимание. Пусть Аллах воздаст благом. В принципе, рахмет вам всем. Очень, я уже почти год не был в Казахстане. И прям душа радуется находиться здесь, бороться. Такой азарт. Вот. Маке, крутой турнир. Я вам желаю дальнейшего развития. Рад, что я был участником первого исторического такого турнира крутого. Надеюсь, дальше у вас будут еще интереснее, еще круче турниры. Вот, не останавливайтесь на достигнутом. Вам тоже рахмет большой. Спасибо, Ислам. Сегодня мои братья пришли поддержать меня. Джазакаллаху хайр. Очень рад, что вот в той части мои братья сидят. Это те люди, которые всегда со мной, несмотря ни на что. Пусть Аллах воздаст благом вам. Дядя Адиль и вся команда Казахстан Топ Тим. Рахмет, что вы рядом. Джазакаллаху хайр. Я думаю, ты сейчас уже у нас герой нашего Казахстана. И ты вернешься в наш Казахстан, будешь воспитывать таких же чемпионов, как и ты. Мы тебя все ждем здесь, очень сильно любим. Спасибо тебе. Изначально у меня была тактика стараться ему спину забрать, задушить и так далее. Но
Я атаковал вверх, вверх, вверх и увидел, что можно закрыть замок на одной ноге. Получилось, в общем, закрыть и сделать болевой. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгінгі турниріміздің басты қолдаушысы, қазақ спортының жанашыры, парламент мәжілісінің депутаты, республика партиясының төрағасы Қожаназаров Айдарбек Асанұлына және де ерекше қолдау үшін тек қана Қазақстанда емес шетелдерде спортшыларымызға қолдау көрсетіп жүрген ұлттық олимпиада комитетінің мүшесі, Намат ММА Республикалық Федерациясының президенті Гаджиев Гаджи Шапиевичке, КТТ клубынан Азамат Османов ағамызға өз алғысымызды білдіреміз және бүгінгі серіктестеріміз Шафран, Нурбанк, Зетта, Байқоңыр компанияларына өз алғысымызды білдіреміз. Сонымен ханымдар мен мырзалар, кештің басты айқасы Намат Рестлинг ұсынған 10 миллион теңгенің иегерін анықтайтын кез келді. Олай болса, палуандарымызды ортаға шақырамыз. Қызыл бұрышта қарсы алыңыздар, Руслан Исраилов! Вот она, долгожданная встреча, когда мы узнаем, что же лучше, бразильское джиу-джитсу или ММА. Азамат Бахытов представляет сегодня ММА, но является базовым грэплером, то бишь бразильское джиу-джитсу против грэплинга. Руслан Исраилов все свои поединки закончил досрочно в этом турнире. Ему 29 лет, вес составляет 92 килограмма, рост 180 сантиметров. Мастер спорта международного класса по джиу-джитсу. Черный пояс, чемпион республики, чемпион Азии. Схватка будет очень интересной. Я думаю, что борьба будет 2 раунда. Но думаю, что заберет Руслан Исраилов. Он поопытнее именно в грэплинге. Азамат, скорее всего, с Русланом доведут эту борьбу до 3-го раунда. И в 3-м раунде я считаю, что броском победит Азамат Бахытов. Және оның қарсыласы кілемнің көк бұрышында қарсы алыңыздар, Азамат Бахытов! Азамат Бахытов, қадірменді көрермендер, біздің асау жігіт қазір алаңға қарай беттеп келеді. Жалпы, не деп айтамыз, нағыз хас шебер, нағыз хас палуан. 31 жаста, 90 келі. Бойы 1.80, Қызылорда қаласынан ММА-ны. Қазір халықаралық дәрежедегі спорт шебері, 5 дүркін Қазақстан чемпионы, жеке рекорд 9-0, 3 дүркін Азия чемпионы. Азамат Бахытов өте мықты жауынгер. Джитсер, мен басында сразу айтқам, соперник есебінде мен джитсер или грэплер соларды ғана көрем деп. Сол себепті өзімде примерно ойлағандай, басқа джитсерлер физически кішкене тартпайды деп ойладым да, үлкен салмақтағылармен. Руслан уже физически салмағы, физикасы барлық жағынан жетеді. Сол себепті мен өзімде солай ойлағам, Руслан финалда екеуміз примерно жолғамыз деп. Сонымен ханымдар мен мырзалар, кештің басты айқасы Намат Рестлинг лигасының ұсынған 10 миллион теңгесі және Қазақстандағы ең үздік күрес түрі. Дәл осы сұрақтардың шешімі дәл осы алаңда анықталатын болады. Құрметті көрермендер, сіздер дайын болсаңыздар, айқас басталсын! Буду атаковать, навязывать темп. Скорее всего, Азамат будет немножко, я думаю, сушить схватку, где-то блокировать. Его план, я вижу, это дотерпеть до овертайма и сделать тейкдаун. Олай болса, палуандарымызбен таныс болыңыздар. Қызыл бұрышта
Азия ойындарының чемпионы, UWW нұсқасы бойынша әлем чемпионы және қара белбеулі джиу-джитсу шебері. Салмағы 92 келі, ол ғажайып күш пен мінсіз техниканы үйлестіре біледі. Халықаралық аренадағы жеңістері оны күрес әлемінде нағыз аңызға айналдырды. Бүгін ол басты титул үшін шайқасып, ең үздік екенін дәлелдеуге дайын. Қарсы алыңыздар, Руслан Исраилов! Руслан Исраилов, про которого мне почти каждый вокруг говорил, что он дойдет до финала. Что по итогу и случилось. Руслан Исраилов против Азамата Бахытова. Мы сейчас увидим их финал. Және оның қарсыласы кілемнің көк бұрышында Азияның екі дүркін чемпионы және әлемдік турнирлердің жүлдегері, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, салмағы 90 келі. Оның күш пен мінсіз техника үйлесімі оны қарсыластар үшін өте қауіпті, күрделі қарсыласқа айналдырады. Бүгін ол басты титул үшін өз шеберлігін көрсетіп, чемпиондық атақты жеңіп алуға дайын. Қарсы ал қазақ елі, Азамат Бахытов! До этого сегодняшнего дня я думал, что явный фаворит Руслан. Но сегодня, когда увидел форму Азамата, я сейчас сомневаюсь сказать, кто из них выиграет, так как шансы и у того 50 на 50. Рефери Дамир Садыров. Сонымен Рауан Дулат барлығын таныстырды, ал бізде кезек келді. Финалдық бәсеке өте тартысты болады деген сенімдеміз. Өйткені осыған дейін белдескен бұл балуандар сол кезде айтқан Азамат. Қазір есеп 3-1 болып тұр, бірақ соңғы жекпе-жекті мен жеңдім. Бүгін біз осы тұрғыдан кімнің мықты екенін анықтаймыз деді. Көрейік. Грэпплинг немесе джиу-джитсу. Грэпплинг или джиу-джитсу, ММА или джиу-джитсу. Иә, олай да айтуға болады. Әдейі белбеуін шығарып тастады қазір Исраилов. Байқадыңыздар ма оны? Руслан кимономен де күресіп, қалай болары. Бір-бірін әк палуандар, бір-бірін жақсы біледі. Өте бір машықтанған, дайындалған Азия чемпионы болу джиу-джитсудан екінің бірінің қолынан келе бермейді. Да, интереснейшая схватка на ваших экранах. Жалпы осы екі жігіттің финалға шыққанына өзімде бір риза болып қуанып отырмын. Себебі салмақ дәрежесі де, бойы да, спорт түрлері де сәл келеді. Мысалға қазір 80 келі жауынгер мен 140 келі жауынгер финалға шықса, ол да сәл басқашалау болатын еді. Ал қазір нағыз күшпен мінездің тактикалық шахматтық жалпы айтқан кезде бір партияны И снова выходит на скрутку пятки Руслан, на свой излюбленный прием сегодня в этом турнире. Да, мастер этого дела, мастер пяток. Да, коронка, можно сказать. Оңтайлы әдісі, ал Азамат Бахытов бұл тұрғыдан универсал. Қылқындырып та жеңді бүгін, ауыртып та жеңді бүгін, қарсыластың барлығын қапсыра жеңді. Ызасына тию керек, я осылай. Снова. Аяқты бермеу керек. Снова прихватывает ногу Руслан. Да, 3-1, да, сказал? Yeah. 3-1 их счет, значит, 4 раза они уже встречались друг друга, я думаю. Бірақ соңғы жекпе-жегінде Азамат Бахытов жеңген. Да, последнюю схватку Азамат Бахытов выиграл. Сможешь ли сократить? Менің ойымша 3 раунд болып қалу ғажап емес. Да, потому что оба мастера сабмишенов. Ведут по времени сейчас обоих спортсменов. 2:40 остается до конца первого раунда. Қолын ауыртып әдісін дайындап қояды. Бірден қараңыз қолына. Да, пытается через сги сейчас провести прием. Ну и Азамат Бахытов не делает никаких каких-то движений сейчас, чтобы улучшить свою позицию. Ему нужно, наверное, обходить гард.
пытаться пройти гард, чтобы улучшить свою позицию и сделать болевой прием. Да, такое напряжение, что даже ищут лазейки оба борца. Бұл жерде біздің де бір артық дүние айтқанымыз қате болатын шығар. Одан да көріп, ләззат алу керек бұндай күрестен. Да, два профи своего дела. И вырывает ногу. Получится ли сейчас? Прихватывает ногу сейчас Руслан. Қолын жібермейді. Жеңін жіберуге болмайды. Оны түсінеді, жақсы түсінеді Азамат. Да, и Заги схватился сейчас Азамат Бахытов. Скрещивает ноги. Хорошая поддержка сейчас у Руслана на трибунах. Алла, мен енді жасыра алмаймын, мен Азамат Бахытовтың жанкүйерімін бұл жерде. Я здесь только за красивую борьбу. Мен жасырмаймын, өйткені шын мәнісінде. Оған ренжитін адам ренжи беретін шығар, бірақ осы тұста Азаматтың жеңгені жаныма жақынырақ болып тұр. Да, и 40 секунд остается. Успеет ли сейчас Руслан? Өте салқынғанды. Азамат Бахытовтың түрінде эмоция. 30 секунд до окончания первого раунда. Да, я думаю, мы с вами все-таки увидим второй раунд. Потому что Азамат Бахытов очень плотно прихватил сейчас руку. Тяжело будет вырвать. Получится ли сейчас? Босауға болмайды, әрбір сәтте. На колено была попытка. Да. Заканчивается первый раунд. Қазір киімін шешіп тастап күресер ме екен? Да, снимает верхнюю часть ги Руслан Исраилов. Готовится ко второму раунду. Я хотел использовать его против соперника, но так получилось, соперник против меня использовал. В конце раунда я очень хорошо прихватил пятку. Вот я сегодня 4 схватки закончил этим приемом. И когда поймал в этот раз пятку, соперник просто потянул мое кимоно и отключил мне руку, которую я тянул. И получается, это против меня сыграло. То, что я хотел использовать против соперника, оно против меня, наоборот, сыграло. Ондай давлениеге, неге басқа жерлерде төбелесіп күресіп үйренген, маған ол қатты волновать етпейді негізі. Маған камерада онша қатты маған психологический настройыма мешать етпейді негеді. Мешать етпегенде. Мен рингке шыққаннан кейін, уже коверға шыққаннан кейін болды уже. Чисто победаны ғана ойлаймын, фокус сода ғана тұрады, да? И оно тебя с одной стороны поддержит, но с другой стороны как будто дополнительный какой-то груз появляется. С одной стороны давит, и оно тебя подтягивает, чтобы ты дальше боролся. Ең алғашқы жекпе-жегінде жақсы өнер көрсеткен болатын. Азамат Бахытов Болат Сакаевты жеңді, одан кейін Алик Домничті жеңді, одан кейін өте мықты қарсыласты жеңді. Ол әлбетте грек-рим күресінің майталманы. Ал Исраиловтың да қарсыластары өте мықты жауынгерлер. Да, и активно начинает второй раунд Руслан Исраилов. Пытался пройти в ноги, но безуспешно. Сегодня мы узнаем, что сильнее, джиу-джитсу или ММА. Енді күрес бойынша олай анықтау қиындау шығар, ал ММА бойынша Азамат Бахытов енді сөзсіз мықты. Ну да, там, конечно, огромное преимущество было бы у Азамата Бахытова. Хотя, кто знает. Я оны жекпе-жек өткізбей көрмейсіз дейсіз ғой. Прихватывает ногу сейчас Руслан Израилов. Ал бірінші раундта жаңа Азамат кимонодан ұстап отырып қорғанған болатын. Да, екінші раундта сол үшін зығырданы қайнап кетті Руслан Израиловтың. Сделал определенные выводы Руслан Израилов, так как Азамат Бахытов плотно держался за ги в первом раунде, и теперь у него такой возможности не будет. Выбрался Азамат Бахытов. Тамаша көрініс.
шым терлер де шыға бастады қазір. Енді позициядан іздейді қазір. Напряженная борьба. Ищут варианты борцы выйти на прием. Аяғын шығару керек. Иә, шығару. Вырывает ногу. Азамат Бахытов. Тіптен ортадағы төрешінің өзі тұңғиық бір ойға кіріп кетті. Негізі екі спортшыға ұпай алуға, ескерту жасауға орнына сол күресті зерттеп тұр болды. Да. Тут даже со стороны рефери не будет замечаний о том, чтобы борцы были активнее. Активность тут... Өзі де майталман болғаннан кейін грэпплингтен іздеп жатыр көзбен. Қандай... Просчитывает варианты, чтобы он сделал в этот момент. Екі жарым минут, 2 минут 20 секунд дәлірге айтатын болсақ, ал көрейікші. Да, потихоньку, медленно, но верно заканчивается раунд. Бұл жерде менің ойымша бір 10 миллионның құны емес, бұл жерде қай күрес ең мықты. Өйткені қазір қайсы бір ұтса да демеушілері федерация тарапынан. Сейчас мы узнаем, ММА или джиу-джитсу. Да, на кону стоит, наверное, честь отстоять честь своего стиля. В какой-то степени, да? Енді қазір Азамат Бақытов 3-ші раундқа барып, қазақ күресінің жамбас әдісін салып жеңсе, онда бір керемет көрініс болайын деп тұр. Да, но пока Азамат Бахытов бездействует, и, возможно, ему дадут сейчас первое замечание. Енді ескерту, 1 минутта ескерту бермейтін шығар деп ойлаймын. Первое замечание получает Азамат Бахытов. Последняя минута. Шахматтықты партия деп айтуға болады. Өйткені қазір әрбір позиция үшін. Кто за Азамата? Кто за Руслана? Активно болеют сейчас зрители, аяғын алды. 40 секунд остается до окончания второго раунда финала. Подустали немного борцы. Азаматтың бұрышы, яғни секунданттары тактикалық тұрғыдан 3-ші раунд қалап тұр. Рас, өйткені Азаматтың жанармай бітпейтін бір керісінше күрескен сайын оталатын жақсы біледі ғой. Шаршамайды. Возможно. 5 секунд. 5 секунд остается. Действительно, по уровню очень равные соперники. И это привело к тому, что нас ждет экстра раунд. 2 раунда ничья. 3-й раунд определит лучшего борца вне стиля и категории Республики Казахстан. И мы сейчас узнаем, какой вид борьбы сильнее, джиу-джитсу или ММА. Менде план солай болды. 2 раунд Русланға ештеңе жасатпау, өйткені мен қазір ММА уже мынандайда бұл жерде түсіндіре кетейін. ММА-да біз разный дисциплина жасаймыз мысалы. Мен уақытым мысалы вольныйға кетеді. Уақытым мысалы тайский боксқа кетеді, грэпплингқа кетеді. Менде по-любому объем работы Русланға қарағанда аз да. Ол технический плане менен жақсырақ болуы мүмкін, өйткені ол ежедневно мысалы джиу-джитсу, грэпплинг жасайды. А менде ондай возможность жоқ, өйткені маған да басқа дисциплиналарды развивать ету керек. Сол себепті мен түсініп тұрмын да, ол возняға кірсем, может, менде шанс кішкене азаю мүмкін да, ол где-то что-то жасауы мүмкін. Оны мысалы рисковать етпеу керек, ондай уровеньде уже мен түсініп тұрмын, бір ошибка уже все уже. Сонымен шешуші экстра раунд. Ну что, экстра раунд.
Сонымен міне соғыс басталды, міне айқас басталды. Азамат Бақытов және Руслан Исраилов. Самый арқасын алды. Қазір 3 секунд ұстау керек, 3 секунд ұстау керек. Шаршатады қазір Азамат, арқасын алды. Арқасын алды, енді жоқ дейді, соңына дейін бару керек дейді. Почему этого не было в первых раундах? И Азамат Бақытов. Азамат Бақытов. Азамат Бақытов доказывает, что он является лучшим на номад-рестлинге. Чемпион! ММА лучший борец здесь средней категории Казахстана. То, что он воплотил свою тактику идеально, то есть сушил, он не дал мне работать вообще. То есть я пытался раскрыть, он все хорошо блокировал, и до овертайма дошло. Но я там уже примерно понимал, что он мне, скорее всего, перейдет, и я думал, так быстро пройду, и уже рисковал там. Даже когда он прошел со спины, я хотел прокрутиться и сверху оказаться, думал, так выиграю. Не дал работать мне вообще. Сонымен ханымдар мен мырзалар, финалдық айқас. Экстра таймда жеңіске жеткен және номад рестлинг алғашқы маусым жеңімпазы Азамат Бақытов. Руслан, я тебя от всей души поздравляю сегодня с прекрасной борьбой, прекрасными схватками. Ты на пресс-конференции сидел очень скромно, и ты доказал, что ты воин, и дошел до финала. Что случилось в финале? Планировал ли ты выиграть? Азамат говорил, что у вас были уже между собой противостояния. И как ты планируешь в следующем турнире? Да, пытался навязать, не получилось. Но теперь у нас счет 2-2. Официальный счет 2-2. Руслан Исраилов, Азамат Бақытов. Азамат, жеңіс құтты болсын. Енді бүкіл айтып едім ғой жаңа, номад рестлинг осындай жарыс болайын деп жатыр. Бүкіл көрермендер инстаграмда, әлеуметтік жерлерде бәрі айтты. 50%-дай осы жеңісте Азамат Бақытов деп жеңеді деп. Міне бүгін сен олардың сенім анықтап осы жеңіске жетіп отырсың. Сені құттықтаймын. Сізден бір сөз. Все, ассалаумағалейкум. Рахмет. Біріншіден Маке сізге рахмет, турнир өте керемет өтті. Жаңында идеяңыз сіздің қолдап осы жерге келіп, и нағыз күрестің қандай болатынын көрсетіп жатыр енді. Барлық айтты дедіңіз ғой жаңағы зрительдер. Зрительдер біліп айтады оны. Өйткені қаншама күрес жүрміз, мысалы ММА-да, неде қанша жарыстарда жүрміз. Сол үшін рахмет барлығына, қолдағандарына. Және менің қарсыласым Руслан өте мықты житсер мойындаймын. Оны шыны керек, өйткені бүгінгі правила маған удобный болды. Сол үшін өтті правиламен өттік бұл жерде, тазасы. Ата құтты болсын бауырым, красавчик. Және де менде жақында тренерім қайтыс болды, Ринат Валиахмет, сол кісінің атына арнағым келеді осы жеңісімді. Все, кубинцы алға, все, рахмет. Ринатты біз білеміз, өте мықты бапкер болғаны. Мен өзі Ринатпен бір жарыста татарша күреспен күрескем. Оны иманды болсын дейміз. Өте атақты қаншама чемпиондарды өсіріп, міне бүгін сол Ринаттың сенім анықтады.
правиласы өте қызық. Өйткені 5 минуттан 2 раунд ол үлкен дистанция негізі. Басында 15 минут болады деген примерно ой болды ғой, кейіннен 5 минутқа ауыстырды ғой. Сол үшін мен де дұрыс деп ойладым да, 5 минуттан, өйткені 15 минут уже конкретно грэплерский уже біздің неге ғой, океанға кіреді ғой, короче, акуланың. Сол себепті 5 минуттан 2 раунд и без баллов ол уже более қызық болды да. Такой формат интересный очень был. Разные весовые, разная экипировка. Такой первый раз вообще раньше не видел такого. Было очень интересно было выступать. Если пригласят, скорее всего, буду участвовать. Друзья, перед тем, как мы пригласим спортсменов на пьедестал, вручим им сертификаты и чемпионский пояс, хотелось бы, конечно, поблагодарить и выразить бесконечное уважение всем выступающим Гран-при Nomad Wrestling. Құрметті ханымдар мен мырзалар, осымен біздің алғашқы маусым өз мәресіне жетті. Барша спортшылардың бүгінгі көрсеткен өнері сіздердің естеріңізде ұзақ уақыт қалатынына сенімдіміз. Итак, с удовольствием, под ваши, конечно, аплодисменты и всеобщее внимание наших зрителей объявляем победителя, который занял в турнире Гран-при Nomad Wrestling 3-е место и получает сертификат на 1 миллион тенге. Давайте его поприветствуем. Это Ислам Мамилов! Nomad Wrestling алғашқы маусымның 3-ші орын иегері, қошеметтеріңіз Ислам Мамилов! Сертификат вручает член исполкома Национального олимпийского комитета, президент Республиканской федерации Nomad ММА Казахстана Гаджиев Гаджи Шапиевич. Итак, внимание, друзья, обладатель 2-го места Гран-при Nomad Wrestling и обладатель сертификата на 3 миллиона тенге. Приветствуем Руслан Исраилов! Қошеметтеріңіз бүгінгі турниріміздің күміс жүлдегері және Nomad Wrestling лигасы ұсынған 3 миллион тенге Руслан Исраилов. Қошеметтеріңіз! Друзья, ну и прямо сейчас на пьедестал почета и на 1-е место приглашается человек, чей стиль борьбы, как выяснилось, на сегодняшнем Гран-при оказался лучше всех. Поприветствуйте его! Азамат Бакыта! Қошеметтеріңіз, Nomad Wrestling алғашқы маусымның чемпионы Азамат Бакыта! Пояс чемпиона победителю надевает президент Лиги Nomad Wrestling Максат Кикима. Nomad Wrestling лигасы ұсынған 10 миллион тенге және Nomad Wrestling белбеуі. Жеңімпаздарымызға тағы да қолдау көрсетейік, ағайын! Я хотел бы предоставить слово президенту Федерации Nomad ММА Казахстана, который оказывает огромную поддержку в целом казахстанского спорта, является членом исполкома Национального олимпийского комитета Гаджиеву Гаджи Шапиевичу. Спасибо вам, и вы сегодня увидели, что ММА занял 1-е место, где вы являетесь президентом Федерации. Сегодня сотворилась история, лучший борец вне стиля категории. Стоит здесь Азамат Бакытов. Вам слово. Ассаламу алейкум.
Казак Ели, дорогие гости, друзья, добрый вечер всем. Сегодня здесь стартанул новый такой праздник в мире борьбы. Давно этого ждали, потому что борьба на самом деле это основа основ, фундамент всех единоборств. И в последнее время, конечно, вперед вышли современные виды. И сегодня вот спасибо Махсату, что он возвращает эту традицию, возвращает этот вид. И на самом деле борьба, она у нас в Казахстане в крови, в генах. Бадминтон, к сожалению, плохо играем, но бороться может. И сегодня здесь ребята выложились. Конечно, было очень тяжело мне, как руководителю, смотреть на эту разницу в весе, на эти 50 килограмм, 30 килограмм. И все время хотелось сказать, ну что вы делаете? Но здесь побеждал сильнейший. И оно того стоило. Конечно, благодаря нашим ведущим, которые внесли интригу, перевели из двух борцов в интригу видов спорта, ММА и джиу-джитсу, там они пол Казахстана, я думаю, на уши поставили, не только Казахстана, полмира. И сегодня я тоже еле сдерживался, чтобы своих не поздравлять, потому что все здесь виды, это все наши родные братья, с которыми много лет развивали свои виды спорта. И я считаю, что то, что сегодня стартовал этот проект, у него большое будущее, потому что борьба есть борьба. И я желаю искренне, чтобы это с этого яркого, такого интрижного, такого переживающего вечера этот проект стал большим мировым проектом. И мне, конечно, берет и радость, и гордость, что это именно наш казахстанский проект, и что он первый свой вечер прошел здесь. И я думаю, вот через какое-то время здесь будут все наши именитые борцы мира стоять и считать за честь, чтобы выступать на этом ковре. Всем спасибо, всем организаторам, всем гостям, спортсменам и особенно вам, всем батырам, вы действительно задали этот задор, этот азарт. Я теперь думаю, там все с ковра выходить не будут, чтобы доказать здесь и эти правильные слова, которые Ислам сказал, что вы здесь ради всех вас. Поэтому рахмет всем вам за то, что сегодня доказали и сделали этот проект зрелищным, интересным, где показывают, кто настоящий батыр. Спасибо. Спасибо вам, друзья. Гаджи Шапиевич Гаджи. Бұл турнирда өзі келген кезде маған көп адамдар жағандай ғой, именно кім мықты деген сол именно вопрос болып тұр. Самая главная схватка маған, принципиальный схватка именно Русланмен болды. Қалған бәрімен примерно өтетінін сездім де. Содан кейін қаншама арттағы бауырларым бар, там залдағы балалар бар, целым барлығы қолдап атты. Барлығына рахмет, үлкен қолдаушыларыма үлкен рахмет, сені дақтадым деп ойлаймын. Дорогие друзья, уважаемые болельщики и зрители, спасибо, что все это время вы были с нами. Совсем скоро вас ждет множество турниров, новые схватки, и мы вновь будем с вами. Это только начало. Встретимся уже скоро. Құрметті көрермендер, осымен Намат рестлинг алғашқы маусым өз мәресіне жетті. Қазақстандағы ең үздік күрес түрін анықтадық деп ойлаймыз. Бұл жай ғана бастамасы. Келесі күрес кештерінде жүздесейік ағайын. Это Намат рестлинг. До новых встреч! Сау болыңыздар!